Адамзаттың абайы. Осындай атаумен Астанада рухани шара ұйымдастырылды. Негізгі мақсат ұлы ақынның мұрасын ұлықтау, өскелең ұрпаққа насихаттау. Шара аясында Абай тұтас бір әлем атты кітап көрмесі өткізілді. Онда жазушы Қалибек Алтыбаевтың Абай әлеміне саяхат кітабы таныстырылды. Сондай ақ ақынның өлеңдері шет тілдерінде оқылып, әндері шырқалды. Бұл кітапта Абайдың жаңағы әлімін ары қарай жалғастырушы шәкірттеріне қатысты суреттерімен берілген үлкен дүние екен, жақсы үлкен кітап. Бұл танымдық тұрғыда өте керек. Танымдық тұрғыда болғанда ананы оқып отырып, қарап отырып, өзі біраз дүниеге көзің жетеді. Адамға білім беретін, ой өрісін кеңейтетін бір кітап деп есептеймін. Абай атамыздың өлеңдері өте көп. Абай атамыз жастайынан өте зерек болып өскен, тобықты руынан шықса да, ол кісі 13 жасынан бастап ел ісіне араласып, осы көтерілістерде және ел ішіндегі осы дау-дамайлардың барлығын шешкен осы Абай атамыз болатын.